Демалысымыз жақсы өтуде, Дубай қаласындамыз. Қазір артында қала, бір жағында теңіз. Мінекей, келіңіздер, суы да керемет, мөлдір, таза. Бұның барлығы әрекетке берекет дейді, жұмыстың арқасында болады, достар. Жатпаймыз, оянамыз, оян қазақ, тіркелеміз, жұмыс жасаймыз, дұға қыламыз бір-бірімізге. Сондықтан да алдыға қойған мақсаттарыңызға жету нәсіп етсін. Нұрдәстүр компаниясы, сіздерді құттықтаймын. Сіздерге осындай жетістіктер, барлықтарыңызға жетіңіздер, барлықтарыңыз өсіңіздер, өркейіңіздер, кеңейіңіздер, жүректеріңіз кең болсын, қолдарыңыз ашық болсын. Ал енді Гүлназ ханым, сізге Алла разы болсын, рахмет, осындай қазақтарға осындай мүмкіншілік беріп, жұмысты нәсіп етіп, енді сіздердің де жемістеріңізді жеңіздер, көркейіңіздер, сіздер де кең болып, басқа осы Дубай қаласынан да Нұрдәстүр компаниясын ашуды бізге де нәсіп етсін. Сондықтан алдыға қойған мақсаттарымыз көп әлі, басқа қаланы да аралаудамыз. Алла бұйыртса, осы жылы көп жетістікке жетеміз деген үміттемін. Ол үшін, достар, біргеміз, бірге жұмыс жасаймыз. Келіңіздер, қорықпаңыздар. Бүкіл халық өйстіп жұмыс жасап жатыр. Келіңіздер, сіздерге Дубайдан жалынды сәлем. Енді сіздерді де осы жерге келеді деген үміттемін. Мінекей, демалысымыз өте керемет өтуде. Теңіз артымызда, теңіздің суы өте керемет екен. Келіңіздер, достар, сіздерді күтеміз. Нұрдәстүр компаниясы, алға!